Сіздер физикаға байланысты теңгерілген күштер және теңгерілмеген күштер деген терминдерді жиі еститін боларсыздар. Бүгінгі сабақта біз бірнеше жағдайларды қарастыра отырып, осы жағдайлардың қайсысы теңгерілген күшке келеді, қайсысы теңгерілмеген күшке келеді, соны қарастырып анықтайтын боламыз. Келесідей мысалды қарастырайық. Бізде жер беті және осы жер бетінде қандай да бір тас орналасқан болсын. Және де осы тасқа төмен қарай 5 ньютон ауырлық күші әрекет етеді. Ауырлық күші тасты төмен қарай тартқанына қарамастан, тас жерге тіреліп тұрғандықтан, осы жер беті тасты төмен қарай құлап кеткізбей, оны ұстап тұрады екен. Яғни осы жағдайда жердің тарапынан тасқа қарай тік жоғарғы бағытта нормаль күш әрекет етеді, және де бұл нормаль күштің шамасы да 5 ньютонға тең болады. Бұл жерде күштердің шамасы бір-біріне тең болғанымен, бұл күштер бір-біріне қарама-қарсы орналасқан. Енді келесі екінші бір жағдайды қарастырайық. Бұл жағдайға сәйкес тағы да бізде жер беті, жер бетінде орналасқан тас, және де осы тас бірінші таспен бірдей деп қарастырайық. Қарастырып кеткеніміздей, тыныштықта орналасқан тасқа төмен қарай ауырлық күш әрекет етеді. Яғни оның мәні 5 ньютонға тең. Егер төмен қарай 5 ньютон күш әрекет ететін болса, онда сәйкесінше оған қарама-қарсы бағытта 5 ньютон нормаль күш әрекет етеді. Енді осы бастабында тыныштықта тұрған тасты қандай да бір адам сол жағында тұрып, бұл тасты солдан оңға қарай 2 ньютон күш жұмсай отырып, оны итеретін болсын. Осы жағдайда тас пен оған жанасатын жер беті арасында үйкеліс күші орын алады, және де үйкеліс күші осы 2 ньютон күшке қарама-қарсы бағытта оңнан солға қарай әрекет етеді, және де ол күштің мәні де бізде 2 ньютонға тең болсын. Яғни бұл жердегі 2 ньютон күші бұл үйкеліс күші болып табылады. Яғни F үйкеліс. Енді тағы да осы қарастырып жатқан мысалдарымызға ұқсас, келесідей бір мысалды қарастырайық. Бізде тағы да жер беті, жер бетінде орналасқан тас, және де қарастырып кеткеніміздей, бұл тасқа төмен қарай 5 ньютон ауырлық күш әрекет етеді, және де осы 5 ньютон күшті теңгеретін қарама-қарсы бағытта нормаль күш әрекет етеді, және де оның мәні 5 ньютонға тең. Енді бізде тастың сол жағында тұрған адам бұл тасты екінші жағдайдағыдай 2 ньютон күшпен емес, 3 ньютон күшпен солдан оңға қарай итерген болсын. 3 ньютон күшпен алдыға қарай итеретін болса, онда тастың тарапынан кері бағытта үйкеліс күші әрекет етеді, оның мәні 2 ньютонға тең. Бұл жердегі 2 ньютон деп отырғанымыз, қарастырып кеткеніміздей, ол үйкеліс күшін білдіреді. Енді келесі төртінші жағдайды қарастырайық. Бұл жерде де бізде жер беті. Бұл жерде де тас бар, бірақ ол жер бетінде орналасқан жоқ. Ол жерден қандай да бір биіктікте орналасқан, және де ол төмен қарай құлап келе жатыр. Яғни бұл жағдайда төмен қарай 5 ньютон ауырлық күш әрекет етуде, және де бұл тас төмен қарай құлап келе жатқандықтан, оған жоғары қарай, яғни қозғалыс бағытына қарама-қарсы бағытта ауаның кедергі күші әрекет етеді. Және де ауаның кедергі күшін біз 1 ньютонға тең деп есептейік. Яғни бұл деп отырғанымыз тас құлау барысында ауа молекулаларымен соқтығысады. Соның нәтижесінде біз көріп отырған 1 ньютон күш осы тасқа қарсы бағытта әрекет етеді. Және де бұл 1 ньютон күшіміз ауа кедергісі болып есептелінеді. Енді соңғы 5-ші мысалды қарастырайық. Бұл мысалға сәйкес жер бетінде тас орналасады, және де тасқа әдеттегідей төмен қарай 5 ньютон ауырлық күш әрекет етеді, және қарама-қарсы бағытта жердің тарапынан 5 ньютон нормаль күш әрекет етеді. Және де тастың сол жағында тұрған адам бұл тасты енді 4 ньютон күш жұмсай отырып алдыға қарай итеретін болсын. Және де бұл жерде үйкеліс күші қарама-қарсы бағытта әрекет етеді, және де ол 2 ньютонға тең, бірақ оны біз қазірше жазбай тұра тұрамыз. Өйткені осы тастың алдында тағы да бір адам 1 ньютон күшпен осы тасты кері бағытта итеріп тұр. Енді осы жағдайдағы
адамның итеретін 1 ньютон күші бар, және де қарама қарсы бағытта әрекет ететін үйкеліс күші 2 ньютонға тең. Екеуі қосылады да, жалпы осы адамға қарсы әрекет ететін күштің мәні 3 ньютонды құрайды. Енді мен сіздерге келесідей сұрақ қоямын. Осы 5 жағдайдың қайсысына теңгерілмеген күш әрекет етуде, немесе қайсы жағдайда қорқу күштің әсері байқалады? Соны бір-бірден талдап көреміз. Ең бірінші жағдайды қарастырар болсақ, бұл жағдайда көріп отырғанымыздай тасқа төмен қарай 5 ньютон ауырлық күш әрекет етуде, және де оған қарсы 5 ньютон нормаль күш әрекет етуде. Және де бұл екі күш сан мәні жағынан бір-біріне тең болғандықтан, бұл екі күш бір-бірін теңгеріп тұр. Яғни бұл жерде қорқу күштің мәні 0-ге тең, яғни ешқандайда теңгерілмеген күшті біз байқап тұрған жоқпыз. Сондықтан да бұл жағдай біздегі теңгерілген күштің мысалы болып есептелінеді. Ал енді екінші жағдайға қарайтын болсақ, бұл жағдайда да бізге вертикалды бағыттағы әрекет етуші 5 ньютон күштер бұлар бір-бірін теңгереді. Ал горизонталь бағыттағы 2 ньютон күштерге қарайтын болсақ, бұл жерде де адамның итеретін күші 2 ньютонға тең, және де үйкеліс күштің мәні де 2 ньютонға тең. Бұлар да бір-бірін теңгереді. Соның нәтижесінде бұл жерде тас тыныштықта қалады. Яғни бұл жерде де қорқу күштің мәні 0-ге тең, және де жағдайымыз теңгерілген күштің мысалына келіп тұр. Ал енді үшінші жағдайға келіп оралатын болсақ, бұл жерде 5 ньютон күш пен 5 ньютон күш бір-бірін теңгеріп тұр. Бірақ адамның итерген 3 ньютон күші 2 ньютон болатын үйкеліс күшінен 1 ньютонға артық. Яғни бұл деп отырғанымыз осы горизонтальды бағытта теңгерілмеген күш әрекет етуде, және де қорқу күштің мәні бізде 3-тен 2-ні алып тастаймыз, сонда ол 1 ньютонға тең, және де оның бағыты бізде оңға қарай бағытталған. Яғни бұл жердегі 1 ньютон деп отырғанымыз бұл қорқу күш болып есептелінеді екен. Ал енді төртінші жағдайға қарайтын болсақ, бұл жағдайда денеге тек вертикал бағыттағы күштер ғана әрекет етуде. Яғни төмен қарай 5 ньютон күш әрекет етсе, оған қарама қарсы бағытта ауаның кедергісі небәрі 1 ньютонды ғана құрайды. Бұл жағдайда бізде қорқу күш төмен қарай бағытталған, және де оның мәні 4 ньютонға тең. Және де бұл жерде тас бізде тыныштықта қалмайтындықтан, бұл бізде теңгерілмеген күштің мысалына келіп тұр. Енді соңғы 5-ші мысалға қарайтын болсақ, бұл мысалда да бізде барлығы көрініп тұр. 5 ньютон күштер бір-бірін өзара теңгереді. Ал горизонталь бағыттағы екі күштің шамасын қарайтын болсақ, 4 ньютон күш 3 ньютон күштен 1 ньютон күшке артық, сондықтан да бұл жердегі қорқу күштің мәні 1 ньютонға тең болады, және де бағыты оң жаққа қарай бағытталады екен.